Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – векторлардың скаляр көбейтіндісі. Сіздің меңгеретініңіз – скаляр көбейтіндіні екі вектор арасындағы бұрышты табуға қолдану. Сіздің білетініңіз – кеңістіктегі екі вектор арасындағы бұрышты есептеу. Кеңістіктегі екі вектор арасындағы бұрышты табу үшін А және В векторы берілген. Бұл векторлар коллинеар, параллель және бағыттас. Бұл жағдайда А және В векторының арасындағы бұрыш 0 градусқа тең. Екінші жағдай. А және В векторы коллинеар, параллель және бағыттары қарама-қарсы болса, онда екеуінің арасындағы бұрыш жазыңқы бұрыш, яғни 180 градусқа тең. Кеңістіктегі екі вектор арасындағы бұрышты табудың жалпылама формуласы косинус альфа тең болады А көбейтілген В-ның скаляр көбейтіндісі бөлінген А және В векторларының ұзындықтарының көбейтіндісіне тең болады. А және В векторының скаляр көбейтіндісі қандай да бір сан? Бірінші жағдай. Егер А және В векторының скаляр көбейтіндісі 0-ға тең болса, онда косинус альфамыз 0 бөлінген А және В векторының ұзындықтарына тең болады. Яғни косинус альфамыз 0-ға тең. Бұл жағдайда альфа бұрышы бізде 90 градусқа тең. Екінші жағдай. Егер А және В векторының скаляр көбейтіндісі 0-дан үлкен болса, онда косинус альфа тең болады плюс саны бөлінген А және В векторының ұзындықтарының көбейтіндісіне тең. Бұл бізге плюс санды береді, оң санды береді. Бұл яғни 0-дан үлкен. Бұл жағдайда бізде альфа бұрышымыз 0 және 90 градустың арасында орналасады. Сүйір бұрыш болып табылады. Үшінші жағдай. Егер А және В векторының скаляр көбейтіндісі 0-дан кіші болса, онда косинус альфамыз минус бөлінген А және В векторының ұзындықтарының көбейтіндісіне тең. Яғни бұл минус санды береді 0-дан кіші. Альфа бұрышы 90 және 180 градустың арасында доғал бұрыш болып табылады. А векторының координаталары кеңістіктегі AX, AY және AZ. Б векторының кеңістіктегі координаталары BX, BY және BZ-ға тең. Осы екі вектордың арасындағы бұрышты табу үшін ең бірінші А және В векторының скаляр көбейтіндісін табамыз. Ол келесідей формуламен берілген. AX көбейтілген BX қосылған AY көбейтілген BY қосылған AZ көбейтілген BZ. Келесі, А векторының ұзындығын өлшеу үшін келесідей формуланы қолданамыз. Түбір астында AX квадрат қосылған AY квадрат қосылған AZ квадрат түбір астынан шығарамыз. В векторының ұзындығын табу үшін түбір астында BX квадрат қосылған BY квадрат қосылған BZ квадрат. А және В векторының скаляр көбейтіндісі тең болады. А және В векторының ұзындықтарын көбейтіндісі осы екі вектордың арасындағы бұрышының косинусына көбейткенге тең. Бірінші мысал. Екі вектордың арасындағы бұрышты табыңыз. А және В векторының скаляр көбейтіндісі 12 түбір астында 3-ке тең. А векторының ұзындығы 4-ке тең. В векторының ұзындығы 6-ға тең. Екі вектордың арасындағы бұрышты табу формуласына қоятын болса, косинус альфа тең болады.
12 түбірасында 3 бөлінген 4 көбейту 6. Мәніміз 2-ден түбірасында 3-ке тең. Тригонометриялық мәндер кестесінен косинус 2-ден түбірасында 3-ні мәнін алатын болса, альфа бұрышымыз 30 градусқа тең болады. Екінші мысал. Екі вектордың арасындағы бұрышты табыңыз. V векторының координаталары 1, 3, минус 3-ке тең. С векторының координаталары 0, 3 және 3-ке тең. Ең бірінші біз V және С векторларының скалар көбейтіндісін табамыз. Сәйкес координаталарын көбейтіп, қосамыз. 1-ді көбейтеміз 0-ға, қосылған 3 көбейту 3, қосылған 3 көбейтілген минус 3. Мәні 0-ға тең. Ережеге сәйкес, косинус альфа тең болады, B және С векторының скалар көбейтіндісі 0-ға тең болғандықтан, косинус альфаның мәні 0-ға тең. Сәйкесінше, альфа бұрышы 90 градусқа тең болады. Үшінші мысал. Суретте көрсетілген А, В және С векторларының арасындағы бұрыш неге тең? А, В векторының координаталары 2, минус 2, 0-ға тең. С, Д векторының координаталары 4, 0, минус 4-ке тең. А, В және С, Д векторларының скалар көбейтіндісінің мәнін табатын болса, 2 көбейту 4, қосылған, минус 2 көбейту 0, қосылған, 0 көбейту минус 4. Мәні 8-ге тең. АВ векторының ұзындығын табу үшін түбірасында 2 квадрат қосылған минус 2 квадрат қосылған 0-дің квадраты. Мәні 2 түбірасында 2-ге тең. СД векторының ұзындығын табу үшін түбірасында 4-дің квадраты қосылған 0-дің квадраты қосылған минус 4-дің квадраты. Мәні 4 түбірасында 2-ге тең. Келесі, косинус альфа тең болады АВ векторын және СД векторының скалар көбейтіндісіне бөлінген АВ және СД векторларының ұзындықтарын көбейтіндісінің мәндерін қойса, мәні бізде 2-ден 1-ге тең. Тригонометриялық кестеден қарасақ, косинус альфа тең болады 2-ден 1-ге, сәйкесінше альфа бұрышы 60 градусқа тең. Өз бетімен орындауға арналған тапсырмалар. Бірінші тапсырма. Екі вектордың арасындағы бұрышты табыңыз. А векторының координаталары 1, 2, минус 2-ге тең. Б векторының координатасы 1, 0 және минус 1-ге тең. Келесі дескрипторларды басшылыққа алыңыз. Кеңістіктегі екі вектор арасындағы бұрышты табу формуласын қолданады. Бұрыштың косинусын дұрыс анықтайды. Шешуі. А және В векторының скалар көбейтіндісінің мәнін табу үшін сәйкес координаталарын көбейтіп қосамыз. 1 көбейту 1 қосылған 5 көбейту 0, қосу минус 2 көбейтілген минус 1. Мәні 3-ке тең. А векторының ұзындығын табу үшін сәйкес А векторының координаталарын квадраттап қосамыз. Түбірасында 1-дің квадраты қосылған 2-дің квадраты қосылған минус 2-дің квадраты тең болады 3-ке. В векторының координаталарының мәнін табу үшін түбірасында 1-дің квадраты қосылған 0-дің квадраты қосу минус 1-дің квадраты тең болады түбір астында 2. Косинус альфа тең болады, сәйкес мәндерді қойсақ, 2-ден түбір астында 2-ге тең болады. Тригонометриялық мәндер кестесінде сәйкес альфа бұрышымыз 45 градусқа тең.
Өз бетімен орындалатын екінші тапсырма. А, В, С үшбұрышында А нүктесінің координаталары 2, 1, 3-ке тең. В нүктелерінің координаталары 2, 1, 4-ке тең. С нүктелерінің координаталары 0, 4, 3-ке тең. В бұрышын табыңыз. Келесі дескрипторды басшылыққа алыңыз. Екі вектордың скаляр көбейтіндісін қолданады. Кеңістіктегі екі вектор арасындағы бұрышты табу формуласын қолданады. Шешуі. ВА векторының координаталары 0, 0 және минус 1 болады. ВС векторының координаталары минус 2, 3 және минус 1-ге тең. АВ және ВС векторының скаляр көбейтіндісін табу үшін сәйкес координаталарын көбейтіп қосамыз. 0 көбейту минус 2, қосылған 0 көбейту 3, қосу минус 1 көбейтілген минус 1. Мәні 1-ге тең. ВА векторының ұзындығын табу үшін координаталарын квадраттап қосамыз және түбірасынан шығарамыз. Түбірасында 0-дің квадраты қосылған 0-дің квадраты қосу минус 1-дің квадраты түбірасында тең болады 1-ге. ВС векторының ұзындығын табу үшін түбірасында минус 2-нің квадраты қосылған 3-дің квадраты қосылған минус 1-дің квадраты тең болады түбірасында 14. Косинус альфа тең болады ВА көбейтілген ВС екі вектордың скаляр көбейтіндісін бөлеміз ВА вектор мен ВС векторының ұзындықтарын көбейтіндісіне. Тең болады 14-тен түбірасында 14. Косинус альфа тең болады жауабы 14-тен түбірасында 14. Назарларыңызға рахмет, сабағымыз аяқталды.